Жаңа заңдағы 30% квота туралы айттық. Ел сарапшылары бұл 30% ең төменгі шек дейді. Яғни жастар мен әйелдердің қос палатадағы үлесі кемінде осынша болу керек. Одан көп болса құба-құп. Бұл заңдардың жобасы қаралған кезде мәжілістің жұмыс тобында мен өзім де қатыстым. Талқылап, жан-жақты қарастырып, осы 30%-ға тоқталдым. Демек бұл ең төменгі көрсеткіш. Одан әрі қарай жоғары болатын болса, оған ешкім шектеу қоймайды. Егер де саяси партиялардың тізімінде әйелдер мен жастардың үлесі 40%, 50-70% болатын болса, оған шектеу ешкім қоймайды деген ұсыныс болып, осы шешім қабылданды.